Алдағы 30 жылда Алматы облысында 1500 гектар жерге 3 миллионнан астам ағаш отырғызылады. Экожобаны жүзеге асыруға британдық компания ниетті. Осылайша ауаға тарайтын көмір қышқыл газы азайып, климатқа оң әсер бермек. Бүгін премьер-министр шетелдік инвесторлармен жүздесті. Кездесуге жауапты компаниялардың өкілдері Александр Демидов пен Юрий Ким қатысты. Тараптар ортақ жоба жайын талқылады. Олжас Бектенов орман алқаптарының көбеюі өте маңызды екеніне тоқталып, экологиялық жобаларға шетелдік инвестицияларды тарту үшін қолайлы жағдай жасауға тырысатынын айтты. Энергетических игроков. Біз бұл жобаға қатысқанымызға қуаныштымыз. Өйткені Қазақстанда сәтті іске асатынына сенеміз. Біздің негізгі мақсат – экология. Индустрия тұрғысынан алсақ та, Қазақстанның әлеуеті жоғары. Стратегиялық ұстанымы нық.